Биыл Қазақтың ақиық ақыны Сәкен Сейфуллиннің туғанына 118 жыл. Осыған орай бүгін Қазақ агротехникалық университетінде салтанатты шара өтті. Мерекелік іс-шара ақынды еске алып ескерткішке гүл шоқтарын қоюдан басталды. Митингке ұлттың біртуар перзенті Сәкен Сейфуллиннің Қазақ әдебиетіндегі алатын рөлі отансүйгіштігі туралы айтылды. Сондай-ақ ел жұртының мүддесі үшін аянбай қызмет еткен өр рухты алаш азаматтары да назардан тыс қалған жоқ. Ал Сәкен танушы ғалым Серік Оспанов тәуелсіздікті мәңгі бақи армандап өткен ақын өмірінен сыр шертіп, асқақтатып ән шырқап. Жиынға қатысқан студенттер Сәкен Сейфуллинге арналған өлеңдерін оқып, өнерпаз жастар әннен шашу шашты. Сонау 30-шы жылдары Сәкен армандаған оқу білімін, Сәкен негізін салған тәуелсіз елдің үміті сіздер, құрметті жас өрендер, құрметті студенттер. Сіздерге алаш қайраткерлі кірпішін қалаған тәуелсіз елде бақытты ғұмыр тілеймін.